Нұрсұлтан Назарбаев әлемдік қауіпсіздікке үлес қосқан тұлға. Ол мұны 26 жыл бұрын Семей полигонын жабу арқылы дәлелдеп берді. Сөйтіп Қазақстан ядролық қаруға қарсы күрестің көшбасшысына айналды. Орталық Азия университетінің ғалымдары мен халықаралық ұйым өкілдері халықаралық конференцияда осылай деді. Алайда жиынға қатысушылар ядролық қаруға қатысты өз алаңдаушылықтарын да жасырмады. Өйткені жаппай қырып жоятын қару-жарақ бұрындары жетекші мемлекеттердің ғана қолында болса, қазір олардың саны артқан. Ол елдер атом энергиясын тек бейбіт мақсатта пайдаланатын Қазақстаннан үлгі алуы тиіс деді. Жиында сөз алғандар елбасының бітімгершілік саладағы зор қызметіне де ерекше тоқталды. Ғылғи ғалымдардың арасында олардың бәрі, басқа да біраз жігіттер, ол керек жоқ еді. Бізге ядролық қару керек, біз мақты мемлекет болып кете беруіміз керек. Қарсылық көп болды, сонда да тоқтатқан дұрыс болды деп есептеймін. Себебі біз гүлденіп келе жатырмыз. Манифест 21 деген бар президентіміздің. Ол манифест 21-де 2045 жылы осы ядролық қаруды дүниежүзінен тоқтату керек.